Өзге ұлт өкілдері Қазақстан халқына ризашылығын жеткізуде. Жалпы Әулиеата өңірінде 80-ге жуық ұлт пен ұлыстың өкілі тату-тәтті ғұмыр кешуде. Олар бүгін мерекелік іс-шарада бас қосты. Алғыс айту күніне орай жиылған түрлі этнос өкілдері концерттік бағдарламаны да көрермен назарына ұсынды. Оған аймақ басшыларымен қатар қарапайым тұрғындар да қатысты. Ардақ Сапибулла әңгімелейді. Бірінші наурыз алғыс айту мерекесіне орай ұйымдастырылған бұл жиында өзге ұлт өкілдерінің ұлттық әндері шырқалып, ұлттық аспаптары мен күйі де орындалуда. Іс-шараға келген тұрғындар қарасы да көп. Рахмет айтып, ән айтып жатыр. Өзімізде келіп қосылып тұрмыз. Елімізде тыныштық болсын, амандық болсын. Бүгінгі концерттік бағдарлама өз ойынан шықты. Мен бұл шараға өзімнің көп бастарыммен келдім. Халқыма алғыс айтамын. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, мерекелік шара тұрғындарды құлағдар ету үшін әлеуметтік желіге күні бұрын жарияланған. Ондағы мақсат көрерменге рухани серпіліс сыйлап алғыс айту, ел татулығын дәріптеп, ұлт бірлігін кеңінен насихаттау. Бүгін қаламызда алғыс айту күніне арналған үлкен мәдени көпшілік шара өтіп жатыр. Барлық ұлттардың спорттық ойындарын жаңғыртып көрсетіп, барлық ұлттардың қолөнерін көрсетіп, көрмелерін ұйымдастырып, үлкен шара өтіп жатыр. Осы шараға қаламыздың барлығы атсалысып жатыр. 20-шы ғасырдың қиын заманында Қазақ даласына қаншама ұлт өкілдері жер аударды. Осында қоныстандырылды. Кең пейілдік танытқан қазақ халқы еш жатсынбай баршасын бауырына басты. Бүгінде олардың ұрпақтары бейбіт күнде бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүруде. Шара барысында этнобірлестік өкілдері өздерінің ұлттық тағамдарын тұрғындарға тегін үлестірсе, қолөнер бұйымдарынан көрмеде ұйымдастырды. Ардақ Сапибулла, Ермек Кенжінбек, Жамбыл Ньюс.